жарқырап күнде ашылды. Айналаға гүл шашылды. Қайырлы күн, біз нәзік қыздармыз. Қайырлы күн, біз ер жүрек ұлдармыз. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Балалар, ненің дауысын естіп тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, құстардың. Балалар, бұл құстар қайда ұшып барады деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, жылы жаққа ұшып кетеді. Балалар, не үшін құстар жылы жаққа ұшып кетеді деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, жылы жаққа ұшып кететін құстардың жүндері жұқа, сондықтан олар біздің еліміздегі суықтан тоңады. Күн суығанда олар өздерінің тамақтарын тауып жей алмайды. Сол себепті жылы жаққа ұшып кетеді. Жылы жақта күн ыстық болады, боран болмайды, қар жаумайды. Олардың өздерін тауып жейтін насекомдары бар. Ал балалар, жылы жақ қай жақ деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, елімізден Қараторғай Франция мемлекетіне, ал қарлығаш Италияға, ал тырна аққу болса Египетке ұшып кетеді екен. Енді балалар, қандай құстар жылы жаққа ұшып кететінін білдіп үшін жұмбақ жасырам, сендер соны шешіңдер. Бұдыр-бұдыр балшақты жинады да талшықты, ұқсатып қамытқа, үй салды жабыққа. Бұл не? Қарайсындар, қарлығаш. Сирағы ұзын, тырнағы ұзын, балықты сөзбей ұстайтын шоқып, тұмсығы біздей. Бұл не? Дұрыс айтасыңдар, тырна. Ұзақ тектес құс шірке жеп, ауыл маңынан ұзап кетпес құс. Бұл не? Дұрыс айтасыңдар, қара торғай. Балалар, осы құстардың барлығын не деп атаймыз? Жарайсыңдар, жыл құстары. Балалар, болады, болмайды ойын ойнайық. Болады десеңдер, шапалақтайсыңдар. Болмайды десеңдер, аяқпен тарсылдатасыңдар. Құстарға қамқор болуға болады. Құстарды таспен атуға болады. Құстарды тамақтандыруға болады. Құстың ұясына жұмыртқа алып жаруға болады. Құстардың ұясын бұзуға болады. Құстарға қамқорлық жасауға болады. Жарайсыңдар, балалар. Енді біраз сергі балайық. Құстар болып ұшамыз. Құстарға жем шашамыз. Құстарға ұқсап жем жейміз. Құстарға ұқсап су ішеміз. Құстар болып ұшамыз. Жарайсыңдар. Балалар, енді барлығымыз тауыс құсын жасап үйренейік. Балалар, ең алдымен тауыс құсын жасау үшін оның құйрығын жасыл түсті қағаздан осылай бүктеп аламыз. Міне осылай аяғына дейін бүктеп аламыз. Артық жерін қиып тастаймыз. Сосын осыны тен ортасынан бүктейміз.
және ортасын ашамыз да, әдемі етіп безендіріп шығамыз. Оны көк түсті бояумен бояп шығамыз. Өз қалауларын бойынша безендіруге болады. Безендіріп болғаннан кейін қайтан жинастырып ортасын степлермен қыстырамыз. Енді көк түсті қағазды алып, тауыс құсының бейнесін саламыз. Және қанаттарын да салып, барлығын қиып біріктіреміз. Балалар, міне осындай әдемі тауыс құсы шығады, сендерде де ойдағыдай шығады деген ойдамын, маған жіберуді ұмытпаңдар. Балалар, бағдаршам әдісін қолданып, оқу іс-әрекетін қорытындылайық. Маған түсінікті десеңдер, қызыл түсті таңдаңдар. Менің сұрағым бар десеңдер, сары түсті таңдаңдар. Мен түсінбедім десеңдер, жасыл түсті таңдаңдар. Жарайсыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар.